Түркістан облысындағы Шардара су қоймасына 635 мың шабақ жіберілді. Олар тұқы, ағамур және дөңмаңдай балықтары. Ал былтыр өңірдің балық өсіруші кәсіпорындары өзен көлдерге 950 мың шабақты жіберген болатын. Жандос Жұмабек толықтырады. Шабақтарды су қоймасына жібермес бұрын салмағы өлшеніп, саны түгенделеді. Олар тоғандарға өз қорегін табылатын дәрежеге жеткенде жіберіледі. Күзгі маусым балықтар үшін қолайлы болғандықтан шабақтардың өсіп жетілуі 70%-ға дейін артады дейді мамандар. Жұмыс барысын арнайы комиссия бақылады. Хамит ауыл өндірістік кооперативінің тоған шаруашылығынан шабақтарын алып, мына Шардара су қоймасына тастап жатырмыз. Жалпы шабақтардың саны 635 мың. Оның ішінде 300 мыңы тұқымдас, 200 мыңы ағамур, 135 мыңы дөңмаңдай. Бұл балық шабақтарын тастау жұмыстарының басты мақсатымыз балық шаруашылығын дамыту, өсімін молайту. Өңірде тауарлы балық өсірумен айналысатындар мемлекет қолдауынан тыс қалып жатқан жоқ. Биыл оларға 500 000 теңге субсидия берілді. Одан қалды 237 миллион теңге инвестициялық субсидия тағайындалды. Жалпы Түркістан облысында 12 су айдыны бар. Оның 8-і республикалық, қалғаны жергілікті маңызға ие. Қазір балық өсіретін 231 шаруашылық болса, келер жылы олардың санын 250-ге жеткізу көзделген. Былтыр 6847 тонна тауарлы балық өндірілсе, биылғы меже 7000 тонна, қазіргі таңда 2000 тоннаға жуық, яғни тауарлы балық өсірілді. Әрі қарай план, яғни толық жылдың соңымен орналады. Себебі балықтың өсіп пісіліп жетілуі осы қазан қараша айлары болады. Сондықтан осы айларда біз яғни осы өскен балықтардың ауланғанын және сатылғандармен осы жаңа 7 мың тоннаны жылдың соңына дейін орындап шығамыз деген ой бар. 2030 жылға дейін 20 мың тоннаға шығу, яғни жоспары бекітіліп болған. Біз әр жылы осы бекітілген жоспарға сәйкес көрсеткішке жетіп отырамыз. Сонымен қатар өңірде балықты терең өңдейтін 4 зауыт бар. Былтыр өнімнің 80%-ын экспортқа шығарды. Су маржандары негізінен Еуропа елдері мен Америкаға жөнелтіледі. Жалпы Түркістан облысы тауарлы балық өндіруден республикада көш бастап тұр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде, Түркістан облысы.